Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Балалар, мына суретке назар аударамыз, балалар. Суретте қандай алаңды көріп тұрмыз? Ол цирк алаңы. Суретте біз кімдерді көріп тұрмыз, балалар? Иттерді көріп тұрмыз, иә? Және сайқымазақтарды көріп тұрмыз, иә? Және клоундар, міне, балалар. Қараймыз, цирк алаңы. Цирк. Цирк демек, ц дыбысымен танысамыз, балалар. Ц дыбысы дауыссыз дыбыс, баспа ц дыбысы, жазбаша ц дыбысы. Ц әрпін жіптен жасап үйренеміз. Оқулықтағы сөздер мен мәтінді оқимыз. Ц, цех, цирк, цемент, мотоцикл. Мен циркке жиі барамын, өйткені онда бәрі қызық. Хайуанаттар өнер көрсетеді, аю велосипед тебеді, піл доппен ойнайды, сайқымазақтар көрермендерді күлдіреді. Балалар, ребусты шешеміз. Күн сөзінің соңғы екі дыбысын аламыз. К, о, он, кон, ц, керіктің басындағы бір әріпті аламыз. Ер, концерт деген сөз шықты. Жарайсыңдар.